Алға ауданда кәсіпкерлікті серік еткен қыз келіншектер қатары көп. Олар бизнес бастау жобасына қатысқан. Сөйтіп мемлекеттен қаржылай қолдау алып, түрлі кәсіп ашып отыр. Тіпті отбасын ғана емес, өзгелерді де жұмыспен қамтып келеді. Алғалы қыз келіншектердің кәсіптегі табысы туралы алдағы сюжетте. Әсел Нұрғалиева Бестамақ ауылының тумасы, көпбалалы ана. Осыдан 5 жыл бұрын егіз сәбиін өмірге әкелді. Жолдасы жұмыс істейді. Жастайынан еңбекте шыныққан Әсел де қарап отырғысы келмеді. Сөйтіп кондитерлік өнімдер, тәтті тоқаштар дайындап сатты. Кейін кәсібін кеңейту үшін бастау бизнес жобасына қатысуға шешім қабылдаған. Қосымша білім алып, грантқа ие болды. Мұнымен тоқтамай Алға қаласын шайхана ашты. Бұл бағытта кәсібін оңтайландырып, тамақтану орталығына айналдырған. Бүгінде оның фастфуд өнімдері үлкен сұранысқа ие. Қазіргі жастардың нағыз жейтін тамақтары, сол үшін бүкіл пирогтарымды ысырып, осыған кірісіп, осыдан бастап кеттік. Біріншіден донерден бастадық, донерлердің әртүрлісін көріп, сосын оны деген сатуға қойып, реклама жасап, қазіргі уақытта, шүкір, қазір менде деген бүкіл сушилар, донерлерінің, пиццаларының бүкіл түрлері бар. Мен қазір ауылдың Бестамақ біздің ауылды мен немен қамтамасыз етіп отырған деген болады. Ал Жансая Дүлбаева болса, өзінің жеке кондитерлік кәсібін ашқан. Қазір мұнда бірнеше адам еңбек етіп табыс табады. Алғалықтардан да тоқаштарды алыстан емес, осы жерден сатып алады. Гүлдар Әбдірімова болса, осы кондитерлік цехтің қызметкері. Аталған орталық ашылғаннан бастап осында жұмыс істейді. Жұмысым өте жақсы, өзіме ұнайды. Мен өзім бірінші рет істеп жатырмын, осындай салада бұрын істеп көрмегенмін. Так, бізде жақсы не істейді, үйретеді, деше, сосын жұмысты қалай не істеді, бәрін күнде таңертең келгенде бәрін түсіндіріп, заказдарымызда көп алға бойынша 20-дан астам дүкендерде заказ қабылдаймыз. Қазір мен мынаны бал торты деп аталады. Осы тортты жинап жатырмын. Былайда басқа да пирогтар бар. Банафи пай бар, слезы деген пирогтарымыз бар. Әртүрлі торттарға заказ аламыз. Наполеон бар, сондай тойға, туған күнге сондай банкеттердің бәріне заказ қабылдаймыз. Кондитерлік дүкен жергілікті дәмхананың жанында. Мұнда келушілер үшін жайлы жағдай жасалған. Бірнеше бөлмесі мен балалар ойнайтын арнайы орны бар. Аталған орталық тұрғындар үшін тапсырыспен қызмет көрсетуге даяр. Кәсіппен айналысып отырғаныма 7 жыл болады. Ең бірінші мен үйден бастадым. 5 балам бар. Бастау бағдарламасымен грант ұтып алдым. 2019 жылы 505 мыңды. Сол уақыттан өзіме печка алдым, миксер алдым. Сонымен мен үйімде жұмыс бастап кеттім. Қазіргі уақытта мында сети ресторанында Леди Шеф деген цехім бар. Қазіргі уақытта 20 магазинмен жұмыс жасап отырмыз. Одан бөлек клиенттеріміз бар өзіміздің. Шүкір Аллаға. Біздерде қазір 6 жұмысшы бар. Оның көбісі көпбалалы аналар. 5 баласы, 6 баласы бар аналар. Және де жастар бар. Зарплата бізде күніге беріледі, бар, айлықпен де алатындар бар, күніге қолға алатындар да бар әзірге. 170 мың ең үлкен көп алатыны, 170, 150, ең азы 100 мың. Қортайтылақ Алға ауданында кәсіпкер қыз келіншектер қатары көбейіп келеді. Айта кетейік, өткен жылы 140-қа жуық адам еңбек бағдарламасы бойынша жалпы сомасы 600 миллион теңгеден астам несие алған. Сонымен қатар 90-нан астам алғалық бастау бизнес жобасы аясында кәсіпкерлік негіздері бойынша біліктілігін арттырды. Оның ішінде 80-ге жуығы қайтарымсыз несие иеленіп кәсібін жолға қойды. Дархан Мектепбай, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.